Түркияда COVID-19-ды 55791 адам жұқтырып, науқастар саны рекордты көрсеткішке жетіп қалды. Ауырғандардың 2628 ауыр халде жатыр. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Індеттің ұшығуына байланысты көптеген провинцияда жұмадан дүйсенбіге дейін коменданттық сағат жарияланды. Тұрғындарға демалыс күндері кешкі 9-дан таңғы 5-ке дейін көшеде себепсіз жүруге болмайды. Келесі аптада бұл шектеулер бүкіл ел бойынша бір ай уақытқа енгізілмек. Түркияда қаңтарда қытайлық вакцинаны егу науқаны басталды, ал өткен айда Pfizer-BioNTech препараты егіліп жатыр. Қазірге дейін вакцинаның екі дозасын алғандар қатары 7 миллион адамнан асты. Өкіншке қарай адамдар ережелерді ұстанбайды. Менің автобусыма 69 жолаушы ғана кіруі керек. Бірақ дәл қазір 89 адам кіріп алған. Айтсақ, өзімізбен ұрсып бой бермейді. Тіпті іште бет пердесіз отыратындар бар. Олар өздерін ғана емес, өзгелердің де жағдайын ойламайды.